108%-ке қымбаттады. Оған әрине үкімет кінәлі. Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі айтқан, сізді микрофонға шығарып, деп қарсы шыққан. Олар көлеңкеде демалып, анау өзінің әріптесін қалай ұрыватқанын әзілдеп күліп отырады. Кім айтты? Блогерлер жолы, біздің картопымыз Америкадан қымбат болып кетті. Кейік көбейіп кетті деді. Бұрын аңшылық рұқсат беріп отырған. Қуаңшылықтан мал өліп отырғанға, ол әр кәсіпкер фермер айтты. Кімді сабаймыз? Енді... Каналында кезек сұхбат. Бүгінгі біздің спикеріміз Асылжан Мамытбеков, қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Енді өздеріңізді танитын шығарсыздар. 2011 мен 2016 жылдар аралығында ауыл шаруашылығы министрі болдыңыз. Қазір Қазақстанның ет одағының төрағасысыз. Алғашқы сұрақ былай. Өзіңіздің Facebook парақшаңызға жазыпсыз ғой, бұның алдында бір сұхбат беріп, киска нұсқа жауап бердім барлығына деп. Енді бүгін киска нұсқа емес, ұзақтау болсын деп ойлаймын жауаптар, өйткені елге халыққа түсініктеме береге. Алғашқы сауал былай. Қараңыз, біз Нартай Ньюста да көрсеңіздер болады, мына сілтемелерден құрметті көрермен ақпарат айтып жатырмыз. Сәбіз 145%-ға қымбаттады деді. Картоп 138%-ке, күнбағыс майы 117%-ке, пияз 110%-ке, қант 109%-ке, қарақұмық яки гречка 108%-ке қымбаттады. Бұл қолда бар ресми дерек. Парламент қабырғасында да айтылды. Сіз бізге түсіндіріңізші, ауыл шаруашылығы министрі болған азамат ретінде не себеп болды? Аяқ астына мынау сұмдық қой. Мен ойымша бұл жерде аяқ асты жатқан еш нәрсе жоқ. Бұл заңды нәрсе деп ойлаймын. Өйткені үкіметтің жалпы саясаты. Енді халыққа жағам деп па, басқа тараптан ба, көп уақыт бағаны тежеп тұрады. Ал инфляция жүріп атады, басқа өзіндік құнның әсер ететін факторлардың бағалары өсіп атады. Мысалы, жанар жағар май, басқа энергиялардың түрлері. Үкімет басқа жақтан ауылдағы ауыл шаруашылық қызметкерлерінің жалақысын көтеріңдер деп жатады фермерлерге. Бірақ бағаны тежеп тұрады. Енді бұл жерде орысша айтқанда чудес не бывает. Бір уақытта бұл теже, мысалы, осы жылдың көктемінде жұмыртқаның бағасы 40% емес, 2-3 есе өсіп кеткенін байқадыңыздар. Көп уақыт ұстап тұрғаннан кейін, сосын ана жиналып, бір рет өзінің жиналған энергиясын бәрін шығарып алады. Сондықтан нарықтық экономикада бұрынғыдай үкімет тарапынан бағаны реттеу мүмкін емес. Нарықтық заманда баға деген, нарықтық баға деген, ол сұраныс пен ұсыныстың бір тоғысқан жері, тоғысқан деңгейі. Сондықтан бұл жерде осы заңдылықтардың бағаны экономикалық тараптан реттеп тұру керек. Ол үшін біздің нарықта сұраныс арғашанда толық болу керек, физикалық тараптан ол тавар нарықта болу керек. Мысалы, биылғы жылғы картоптың ситуациясы, екі аптадай картоп аз болып қалды. Сұраныс аз аймаса да көбеймесе де сол денгейде қалып қалды. Сондықтан енді сұраныс пен ұсыныстың бір-біріне сәйкес келмеуі заңдық нарықта ол бағаның өсуіне алып келеді. Сондықтан біз бұл жерде бағаны қолды түрде тежемей, оны керісінше сол нарықтың заңдарына сәйкес, олардың сұранысын көбейтіп, егер өзіміздің өндірісіміз жетпей, немесе оның экспорты, мысалы, картоп, біз өте көп экспорттаймыз. Жылына бір 200 мың тоннадай экспортқа кетеді. Біздің картобымыз өзімізге жеткілікті және біздің қажеттілігімізден артық өндіреміз. Бірақ, мысалы, көктемгі ерте пісетін картоп, оңтүстіктегі, биыл оңтүстікте көктем салқын болды, сондықтан кішкене кешірек пісіп атыр. Бұл уақытта көктемгі картоп пісіп қалатын уақыт еді. Сондықтан картопшылар өзінің ескі былтырғы жылғы картобын осы уақытқа дейін сатып үлгеру керек. Сатып үлгермесе, оның ешкімге керек болмай қалады. Өйткені бәрі
көктемде, жаздың басында жаңа картоп іздей бастайды. Өйткені витамин жетіспейді, басқа дегенде, оның дәмі мүлдем басқа. Сондықтан ескі картопты жегілер кемейді, сондықтан олар бәрі ескі картоптан құтылады. Тезірек қайда болса да, қандай баға болса да сатып үлгеру керек. Сондықтан олар тезірек сатты, біздің нарықта экспортқа шығарды. Бірақ ескі жаңа картоп уақытылы дер кезінде піспей қалды. Сондықтан бұл жерде мен дисбаланс болып қалды. Ал дисбалансты реттеу үшін біз сыртқы импортты толық либералдандыруымыз керек. А біз ойбай, бізде импорт кеп қалды, біз неге өз картопымызды жемейміз деген мәселе бұл жерде мен баға көтерілген кезде ешкімге түсіндіре алмайсың. Мысалы, және бұл жерде көбісі қазір ауыл шаруашылығы министрлігін сынайды. Бірақ бұл жерде аграрлық өндірістің, ауыл шаруашылық өндірісінің ешқандай әсері жоқ. Ол есептеп отыру керек еді ғой олар. Неге есептеу керек ол? Нені есептеу керек? Қоймада мынанша картоп бар, сұраныс мынадай, жетпей қалуы мүмкін, демек экспортты азайтайық деп. Экспорт, а егер о жерде қателік болып, мысалы, кейбір жылдары біздің бидайымызды экспортын тежеп отырдық. Бірақ толық қанды учет болмағаннан кейін ол жерде үлкен қателіктер кіріп қалуы мүмкін де, сондықтан олар өндірушілерге өте үлкен зиянын келтіреді. Бұндай қолмен тежеу, қолмен шектеу деген болмау керек. Нарық өзін реттеп отыру керек. Сондықтан да біз экономиканы, нарықтық экономиканы, нарықтық түрде біз реттеуіміз керек. Қолмен емес. Жаңында айттыңыз ғой, ауыл шаруашылық министрлігін басып өтін жаңа айыптаудың қажеті жоқ деп. Бірақ көптің көкейінде бәрібір бас сұрақ тұрады. Кім кінәлі? Кімді сабаймыз? Бұл жерде... Біреу кінәлі болу керек қой енді. Енді біз осылай кім кінәлі, осы картоп екі апта шулаймыз да, сосын бәрін ұмыт кетеміз. Көктемде ойбай жұмыртқа қымбаттады, кім кінәлі дебек, сосын болды. Ары қарай біз жүйелі түрде, бұлай кешенді түрде жұмысты жүргізбейміз. Оған әрине өкімет кінәлі, жалпы өкімет. Бір министрлік емес, бұл жерде мысалға айтайын. Сіз Дубайда болған шығарсыз, Дубайға барсаңыз, ол жерде бір тонна түгіл бір килограмын өндірмейді картоптың. Бірақ картоп жеткілікті, мұндай ауытқу бағада жоқ, ары қашанда картоптың түр-түрлері табаласыз. Бірақ ауыл шаруашылығы өндірісі жерде жоқ. Сондықтан да біз 250-200 мың тонна экспорттап атқан еліміз картоп бір кісіге өндіру көлемінен біз әлемде бестікке кіреміз картоп бойынша. Біз өте көп картоп өндіреміз. Бірақ картоп жетпей қалды. Картоптың бағасы ауытқып отырады. Бұл жерде өндірістің әсері, өндірістің кінәсі бар ма? Жоқ. Бұл жерде кім кінәлі? Сауданың дамығымағанда кінәлі. Біздің көп өндірістің көлеңкелі экономикада істеп атқаны кінәлі. Мысалы, сіз дұрыс айтасыз, тауарлық балансты білу өтіру керек. Үкіметті елді басқарып атқан органдар, біздің картоп, сәбі, секілдер ең әлеуметтік маңызды тауарлардың қатарына жатады. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың қанша өндіріп атқаны, қанша тұтынып атқаны, қанша қалып атқаны бәрін біліп отыру керек. Ауыл үшін біздің экономикалымыз ашық түрде жұмыс істеу керек. А бізді қазір қайда көкөніс сатылады көбінесе? Базарда сатылады, қайда сатылады? Бәрі нақты ақшаға сатылады. Ешқандай былай ашық түрде бәрі орысша айтқанда открытый экономикада жұмыс істемейді. Неге? Біздің мысалы оған бір себебі салық саясаты. Салық саясатына байланысты біздің майда товар өндірушілермен үлкен магазиндер істей алмайды. Өйткені олардан қосымша құн салығы төлемеуші болғандықтан, олардың налог өшет факторы болмағандықтан, олардың товары әлдеқайда, егер үлкен магазиндер, сет ритейлері сатып алып, оны тұтынушыға сатса,
ол бүкіл оборотынан салық төлейді. Қосымша құнынан емес, бүкіл оборотынан 12% төлейді. Ол өте үлкен ауыртпашылық, салық ауыртпашылығы болады. Сондықтан олар біздің картоп өндірушілерден қашады. Оларға Пакистанның импорттан келген картопмен жұмыс істеу әлдеқайда салық жағынан тиімді болды. Міне сол, мысалы, үкімет соны құр осы 2 аптаның ішінде кім кінәлі, ойбай, бір-біріне бетіп доп лақтырғандай фермер кінәлі, ану сауда-саттық жасап атқан саудагерлер кінәлі деудің орнына осында кешенді жүйелі түрде соған себеп болатын ауытқуға, тауарын жетпей болатын сондай тоғандарды алып тастау, соларды шешіп отырудың орнына біз осылай авралды түрде, ойбай, жаңа қайт шығарамыз да, сосын бәрін ұмытып кетеміз. Үкіметтің миы жетпей ма? Білмеймін, оны енді мен ойламаймын. Сіз үкіметтің құрамында болған азаматсыз ғой. Неге тез, әлде мемлекеттік машинаны қозғалту өте қиын ба? Тез шешім қабылдауға? Тез шешу қабылдану өте қиын, өйткені бюрократия өте көп. Бір заңды министрлік бір заңды қабылдау үшін 2-3 жыл кетеді. Министрлердің саяси өмірі өте қысқа. Олар өздерінің келіп, саясатын жүргізем дегенше, олар ауысып кетеді біріншіден, екіншіден оларға өте көп білгіштер жолдан қосылып, мынау заң дұрыс емес, мынау керек емес. Мысалы, қазіргі уақытта картоп неге өсіп кеткен деп, ешкім салық саясатына ешкім даже күмән келтірмейді. Сапарға номарып тұрып атырмыз ғой бәріміз. Ау, шын сол себеп келтіретіндер, олар көленкеде демалып, ана өзінің әріптесін қалай ұрып атқанын әзілдеп күліп отырады. Үйткені біздің экспорттық қоғамымыз, өте экспорттық деңгейіміз, журналистикалардың деңгейі, оның түбіне жетіп, шын мәнінде бұл кінәлі емес. Налар, на үлкен кешенде жүйелі себептерді алып тастау керек деп, оның түбіне ешкім жете бермейді. Сондықтан, ол ауыл шаруашылық министрді аузын ашып айтпайды. Бұл жерде фермер кінәлі, бұл жерде сауда-саттық жасайтын орындар кінәлі деп айта береді. Бұл жерде ашық айтуымыз керек. Бұл жерде жүйелі үлкен кешенде себептерді алып тастауымыз керек. Сондаған... Себептер дегенде үлкен бір киттар бар ғой демек, осы немен айналысатын экспортпен, немен? Жоқ, мен айтып атқан. Мысалы, салық... Лоббистер бар ма дегенім ғой мүмкін? Жоқ, лоббист жоқ. Ол не лоббистің керек? Просто ол енді бұрыннан совет кезінен қалыптасқан, мысалы, менталитет бар. Сосын, мынау орысша айтқанда, благими намерениями дорога в ад вымощена дейді ғой, біз анда фермерге көмектесеміз деп, оларға көп салық жеңілдетілген нормаларды енгізгенбіз. Бірақ ол жеңілдету басқа жағы бар. Оның таварын ішкім алмайды. Олардың тавары үлкен сеттерге кіре алмайды. Олар сетке кіре алмағаннан кейін, олар жүйелі түрде оларға контрактке тұра алмағандықтан өзінің тауарын қоймалары аз болғаннан кейін, қоймаларын сапалары төмен болғандықтан тезірек күзде ары кетсе қыста құтылады олар. Сатып біту керек. Да, сатып біту керек, әйтпесе тауар ешкімге керек болмай қалады, не құртылып кетеді. Сондықтан да көктемде, осындай жаздың басында біз тауардың жетіспеушілігіне әкеп соғады. Ол мысалы бір себеп. Екіншіден фермерлердің кооперация деңгейі өте төмен. Бұл жерде бұл ауыл шаруашылық министрлігінің өзінің таза саясаты және оның не дейді қазақшасы бір недоработкалары. Кооперация деңгейі дегеніміз не? Көрерменге айтайық. Мысалы 30 гектарда картоп өндіріп атқан фермерге өзінің картоп сақтау қоймасын сақтау салу тиімсіз болады. Бірақ 10 фермерге бірігіп 30 гектардан өндіріп атқан 10 фермерге сонда 300 гектардық көлемдегі картопты сақтайтын қойма салу ол мүмкін. Және ол қажет. Сонда ол орта кооперация болып бірігіп кооперативіне өзімізге сенкі де ол менкі де бәріміз соның өз шығындарын бірге орта қалтадан
шығынын төлеп, зато табысын бірге көреміз деп сөйтіп кооперация жасаса, ол бәріне де тиімді. Әрі фермерге тиімді, әрі қоғамға да тиімді, әрі мемлекетке де тиімді. Бірақ ол еш қимылдамайды. Неге? Фермерлер ол кооперацияның тиімділігін түсінбейді. Оны бір, оны екіншіден оларды қолдау инструменттері өте аз, дамымаған. Үкімет олардың даму институттары, Қазагро секілді, сонда инструменттерді шығару керек те, оларды енгізу керек. А біз нені кооперацияладық? Екі сиыры бар жеке қосалқы шаруашылықтарды. Кәдімгі ауыл тұрғындарын кооперациялайық деп. Қате ұғыммен талай ақша шығардық, талай уақытты жоғалттық. Міне, тағы бір себеп. Сондай себептерді сараптап тұрып, тура нүктелі адресті түрде сондай проблемаларды шешіп отыру керек. Жақсы. Ауған, дұрыс айтасыз, жақсы білім керек, и жақсы саяси жігер керек. Жақсы. Үкімет азық-түлік бағасын қымбаттауына кінәлі дедіңіз, е? Енді қараңыз, Бақыт Сұлтанов айтты ғой. Түбінде. Иә, солар кінәлі дедік. Бақыт Сұлтанов айтты, негізінен мына картоп дедік қой, шу болып жатқан. Картоп жарып жатыр ғой біздікілер енді. Картоптың кінәлі жаңа қымбаттауына басты кінәлілердің бірі бұл жаңа облыс әкімдіктері, олар қор жинамаған деді. Бір. Сапархан Омаров керісінше мына супермаркеттер алыпсатарлар айыпты болған деді. Демек, сіздің мынау сарапшыл көзқараспен қарасақ, бұл екеуі де азық-түлік бағасының қымбаттауының себебі емес, жай ғана ақталу болып табыла ма? Ол анау айсбергтің көрінетін бір ғана үстіңгі кішкентай бөлігі. А ең үлкен себептер, ең маңызды соны шығаратын, неге соның төбесі көтеріп бітіп шығып тұрғанының барлық себебі ол су астында дегендей. Ол көрінбейді. Оны ішкі күнге шығармайды. Оны шын мәнінде шешпейді ішінде. Вот айтып атқан мен сол. Жаңа себептерін айтты қой, сол себептер. Неге шешпейді? Қарапайым сұрақ, неге шешпейді? Инструментін айтып отырмыз, себебін айтып отырмыз. Тарс-тарс екі қол қойдың бітті. Печат қойдың кетті. Неге екен мен шын мәнінде айта алмаймын. Да. Бір себебі біздің журналистикамыздың дамымағаны. Журналистер төртінші билік ретінде осын түсіп, сендер саудагерлерді сынағанша, мынау кешенді түрлерді, кешенді себептерді неге шешпейсіңдер деп ешкім айтпайды. Ой, бәріне журналистер жүре беретін болса, министрлер не істейді? Бізге таратып жіберейік бәрін онда. Жоқ, қоғам ретінде. Енді қоғам үкіметке әсер етеді. Қоғам деп айтайық. Қоғам, иә, қоғамның үнін шығаратын, оларды бүйтіп экспертлерді қозғап, соларды шын түбіне түбіртегін шығаратындар кім бізде? Төртінші билік. Дамыған қоғамда. Үкімет енді қандай шешім қабылдау керек қазір? Мінекей айсбергтің үстін ғана көріп отыр, астын ашуға құлықсыз, бағаның қымбаттауының түбінде кінәлі екенін біліп отыр. Ол үкімет оны даже түсініп, мен шешем дегеннің өзінде оған біраз уақыт керек. Бірақ уақыт өтіп кетеді әнімін дегенше. Біз мен 30 жыл биыл Құда қаласа тәуелсіздігіміздің Қазақстанның нарықтық экономика рельстеріне түскенімізге 30 жыл толады. Совет үкіметін, кеңес үкіметін ұмыттық. Болды, енді жаңа ел боп, жаңа жолға түсеміз дегенімізге 30 жыл болды. Бірақ біз ескі ано кеңестік менталитеттен әрі айырылпай отырмыз. Бізге саудагер, бізге бір өте бір жау секілді. Ойбай, осындай тұтынушы өндірістік тізбекте бұл артық бір тізбек секілді. Шын мәнінде олай емес. Шын мәнінде нарықтық экономикада саудагерлердің мәнісі, олардың маңызы өте үлкен. Біздің керісінше мына бір осы бағалардың ауытқу, тауардың кей кезде жетпей қалушылығы үлкен бір себебі саудагердің аз болуы, сауданың дамымағандығы. Мен парадокс. Біздің логистикамыз дамымағаны, біздің мынау сауда сақтау қоймалары, инфраструктураларының дамымауы, біздегі былай тауар өндіруші мен тұтынушылардың арасындағы қосатын сондай жүйелер дамымағаны, мен сол кінәлі бұл. Жақсы, қараңыз. Бағаны үшін қымбаттап жатыр дегенде мынадай сандар келтірілді, қараңыз. Картопты дейді, Қазақстанның нарығын алып келетін
жаңа біз импорттайтын елдердің негізгі долясы, мәселен, Пәкістан деді, 58,5% соларға тиесілі екен, 36,14% Иран дейді бізге көктемде картоп әкелетіні бар. Пиязды алып қарасақ, Өзбекстан екен бізге негізгі поставщик, оларда баға 55% өсіп кетті. Мінекей енді соның салдарынан кеше Қызылордада пияздың килограмм 735 теңгеге дейін жетіп отыр. Білесіз, сіз министр болып отқанда, жиында 2015-те қателеспесем, Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі айтқан, сізді микрофонға шығарып, егер деді, мемлекет өзінің азық-түлігін өзі қамтамасыз ете алмаса, сырттан сатып алса, ол толыққан тәуелсіз мемлекет емес деп сізге де ескерту жасаған тұғын. Мамытбеков Аслан, егер де мемлекет тамағын сырттан алып келетін болса, ол тәуелсіз мемлекет емес. Одан бері 6 жыл уақыт өтті. Демек, біз әлі күнге дейін тамақты өзгелерден алуға мәжбүрміз. Демек, Нұрсұлтан Назарбаевтың тілімен айтқанда, біз әлі де толықтай тәуелсіз мемлекет емеспіз бе? Жоқ, сіз мысалы, қанша импорттағанды айтып өттіңіз, а біздің қанша экспорттағанымызды атап өтпедіңіз ғой. Мысалы, біз картоптан 30 мың тоннадай, 32 мың тоннадай импорт жасасақ, а біздің экспортымыз 250 мың тонна. То есть біздің импортымыздан 5 есе артық. Ол деген біз өзіміздің қажеттілігімізден, егер барлық импорт, экспорт өзіміздің тұтынуымызды қоссақ, біз профицитный еліміз, картоп жағынан. Біз өзіміздің қажеттілігімізден артық өндіреміз де, оның артығын сатып отырмыз. Бұл жерде мәселе өндірістің жетіспеушілігі емес, сіз түсініңіз. Бұл жерде мінім дәл мынау кезде осы сәтте тауардың болмай қалғаны. Және қолмен тежеп отырған баға бір рет, бір кезе, бір сәтте ана сжатая пружина секілді орнына нарықтық өзінің деңгейіне сұраныс пен ұсыныстың тоғысқан жеріне қалпына келуі. Өйткені қолмен тежеп отырған нарықтық экономика болмайды деңгей, ол өзінің орнына бәрі келеді. Мін келді. Сондықтан бұл жерде біз картоп аз өндіретіндіктен ешқандай проблема жоқ. Біз картопты өзіміздің қажеттілігімізден артық өндіреміз. Онда мынадай қарапайым сұрақ қояйын. Біз 30 мыңды импорттап аламыз, шамамен 200 мың тоннадай біз экспорттаймыз. 250 мың жақсы. Қарапайым математика. Онда біз импорттамай-ақ 250 мыңның орнына 220 мыңды экспорттасақ болды емес пе? Жоқ. Өзіміздің картоп жеп отырайық. Жоқ. Өйткені бұл бұрынғыдай ана темір занавестей совет экономикасы емес. Бұл жерде нарық экономикасы. Кейбір аудандарға, кейбір біздің өңірлерге көрші елден әкеле салу, әлде біздің еліміздің территориясы өте үлкен ғой. Мысалы, біздің күріш шығыс, көбісі Қызылорда, оңтүстікте өндіріледі. Алматы облысында кішкене күріш өндіріледі. Но біздің солтүстік және шығыс өңірлерге біздің күріш жеткенше, оның бағасы Ресейдің күрішінен қымбат болып кетеді. Сондықтан біз өзіміздің күрішті, мысалы, Тәжікстан, Түркменстанға сатқанымыз тиімді, а ана өңірге көрші елден ала салған одан еш қысылмау керек. Мынау біздікі, ал мысалы, ондай сіздің тұрғыдан айтатын болсақ, біз банан өте көп импорттаймыз. Ал біз банан импорттадық, енді біз өзіміз тәуелсіз ел емеспіз деп. Банан өсірейік. Біз айтып атырмыз ғой, біз нарықтық экономикада, нарықтық жағдайда тұрып атырмыз. Дубайда еш нәрсе өндірілмейді, бірақ бәрі бар. Бізде бәрі өндіріледі, бірақ тауарда сөрелеріміз кегезде босып қалады. Мәселе сода, сіз түсініңіз. Жақсы. Енді мына сұрақ ендеше. Сіздің жаңа сөзіңізге қарап отырмын, сіз айттыңыз, қазіргі бағадан шошудың қажеті, өйткені бұл нарықтық деңгей дедіңіз. Жететін жеріне жетті, нарық реттейді. Бірде түседі, бірде көтеріледі. Дұрыс түсіндім ғой. Енді қараңыз. Сіз көресіз, 2 айдан кейін картоптың бағасы қазіргі деңгейден өте қатты түсіп кетеді. Және кейбір жылдары, егер Құдай қаласа, биылғы жыл жақсы болса, кейбір жылдары біздің фермерлеріміз өзінің картобын сата алмай зар жылайды. Жақсы. Былтыр капустамен сондай жағдай болып еді ғой енді. Мынаны қараңыз. 15-ші наурыз күні жаңағы Асқар Маминнің үкіметі айтты, Маминнің өзі де монополияға қарсы қызметке азық-түлік бағасын негізсіз көтеруге қарсы шараларды қабылдауды тапсырды. Сіз бұны бір қалай айтсам екен бір жеңіл әжуамен қабылдадыңыз. Бұл мүмкін емес, үйтетін болса онда мұнайдың да бағасын реттей салмайсыңдар ма дегендей.
осы кезден бастап бізде қазір мынадай пікір болып отыр, мына бөлінген ақшалар қазір әлі сөйлесе жатамыз ол туралы. Біз бәрімізде мынадай пікір болды. Оппа, баға көтеріліп кетті азық-түліктің. Қазір үкімет оны тежеуге тырысып жатыр деген. Бірақ сіздің сөзіңізге қарасам, біз азық-түлік бағасын әуелден тежеп келе жатқан секілдіміз, иә? Дұрыс па? Жоқ, біз желге қарсы түкіре алмайсың ғой. Сол тура сондай секілді. Нарыққа қарсы бағаны административтік түрде, директивті түрде реттей алмайсың. Ол уақытша бір-екі айға ғана салдарын тигізетін ғана іс-шара. Бірақ бәрі ол өз орнына келеді. Сұраныс пен ұсыныстың тоғысқан жеріне бәрі ол келеді. Біз не бұрынғы госпланның заманына өтуіміз керек, сонда үкімет картоптың да бағасын, сәбіздің де бағасын, пияздың да бағасын өз қолымен қойып бекітіп отырады. Кеңес кезіндегідей жазып қояды. Кеңес кезіндегідей. Владивостоктан Кушкаға дейін или Калининградқа дейін бірдей баға болатын. Өйткені Москвадағы госплан сөйтіп баған өледі. Бірақ оның өз минустары көп. Я плюстары бар, халыққа жақсы. Халық сөзінің 120 сомын алып, бірақ бәріне қол жетімді болып отыратын. 16 теңгенің бөлкесін нанын алып, ойын рахат заман деп жүретін. Бірақ кәсіпкер дамымаған, жеке инициатива дамымаған заман болатын. Қазір басқа заман, бірақ басқа заманда біз бұрынғы өкімет баған реттеу керек деген бұрынғы менталитетпен жұмыс істейміз. Сіз егер... Өкімет те сол менталитетпен жұмыс істеп отыр. Ең соңын айтып отырмын ғой. Біз басқа заманда егер сен қайықта саған бір іс-қимыл жасау керек қимылдау үшін, а сен шөлде басқа іс-қимыл, а біз шөлден суға ауыстық, Екі түрлі, жер мен көкте, бұл жерде нарық пен директивтік экономика. Бірақ бұрынғы шөлдегі іс-қимылымызды біз суда жасап атырмыз. Сондықтан бізде ешқандай эффект болмай тұр. Мәселе суда. Сондықтан біз ананы ұмытып, кеңестік кездегі менталитетті, бұлай, кнопкамен бір басқанда баға реттелетін заманды ұмытып, қазір нарықтық, іс-шараларға, нарықтық іс-қимылдарға өтуіміз керек. Жақсы. Сіздердің көрермендеріңіз қазір әрине сұрауы мүмкін. Сен 5 жыл министр болып отырдың, сонда осыны неге істемедің? Соны сұрайын деп отырмын өзімді. Мен бірден соны сұраққа жауап беріп кетейін. Мысалы, мен министр болып кеткен кезде үкімет нанның бағасын қолмен тежеп отырған. Оған жылда 15 миллиардқа жуық ақша бөліп отқан. Нарықтық бағадан баға, әлеуметтік баға, әлеуметтік маңызы өте үлкен деп, әлеуметтік нан деген ұғым болған. Сол бағаны қолмен тежеп отырған. Біз оны бірте-бірте түсіндіріп, халыққа да ешбір ұшу шығармай, жай-жай, картоп секілді мына екі аптан ішінде бағаны өсіртпей, оны 2-3 жылдың ішінде ай сайын, квартал сайын 1-2 теңгеге дейін өсіріп, 15 миллиард теңге шығын біз жойдық. Нарықтық қалпына келтірдік. Өйткені, сіз қараңыз, әрбір салық төлеушінің есебінен неге біз бай банкерге де, жақсы жалақы алатын кәсіпкерлерге де арзан бағалы нан қамтамасыз етуіміз керек. Нан ол да тауар нарықтық заманда. Ол өзінің бағасы, өзінің құндығына сәйкес, өзіндік құнына сәйкес нарықтық бағамен сатылу керек. Ал егер үкімет, мемлекет экономикалық жағдай төмен отбасыларға, кейбір сондай санаттарға, студент, пенсионерлерге көмектескісі келсе, онда әлеуметтік көмекті ұлғайту керек. Арнайы, адресті түрде ол баған бүкіл бәріне бірдей болатын нанды реттемей, оған арнайы адресті түрде өзінің аузына қол жетпей жатқан отбасыларға, инвалидтерге, пенсионерлерге өзінің тиісті әлеуметтік көмегін көрсету керек деген ұғымнан біз соны біз нарықтық қалпына келтіріп алдық. Кооперация бізде өте көп, мен сізге бұрын да айтқам есіңізде болса, өте көп жүйелі түрде сондай шешілмейтін мәселелер тұрған заң бойынша.
Мысалы, бізде 5 заң болатын, ауылшаруашылық кооперацияны реттейтін. Ол 5 заң бір-біріне кегізді қарама-қайшы болатын. Ол заңдар шілі өте терең реттейтін. Ол советтік кеңестік кез емес, қайттан айтам, ол жерде көп нәрсе өздеріне, өзін-өзі реттеу бағытына беруіміз керек. Соны біз алып тастадық. Мысалы, кейбір кооперативтер, тұтыну кооперативтері, салық жеңілдіктерін қол жеткізе майтын. Кооперацияның атқарушы органы жалпы жиналыста, жалпы сол кооперацияның мүшелерінің алдында есеп беру міндетті жоқ болатын. Өндірістік кооперацияға заңды тұлғалар кіре майтын. Сонда үлкен ірі-ірі сонда тежейтін себептерді заң түрінде біз алып тастадық. Мен осындай бұрынғы кеңестік менталитеттен нарықтық менталитетке өтетін сонда үлкен қомақты заң жүзіндегі жұмыстарды біз жүргіздік. Жақсы. Мына нәрсе қараңыз. Сіз нанның бағасын тежеу тоқтату керек дедіңіз, тоқтаттыңыз. Нан бағасы қымбаттады қазір. Бірақ девальвация болып жатыр, халықтың табысы артқан жоқ. Иә. Демек халықты сіздер былай айтқанда подсовет етіп кеттіңіздер ғой енді. Табысы қойған жоқ. 15 миллиард мемлекеттің деңгейінде көп ақша да емес қой. Нан арзан болып тұрса, қарапайым халыққа жақсы болар еді ғой. Анау байларға бәрібір олардың ештеңгесі кетпейді, неше деңгей қалса да. А егер, мысалы, да, сол 18 миллион халықтың ішінде, біз 3 миллион халыққа нанның бағасын сол деңгейге қалтасына ауыртпашылығы түсетінде, сол деңгейде біз көмек берсек, 15 миллиардтың 3-тен 1 бөлігі жетеді. Қалған аузына қолы жететін санаттарға біз үкімет тарапынан неге көмек беруіміз керек? Мен айтып атқан бәріне бірдей нанның бағасын қымбаттату емес, нанның бағасын нарықтық қалпына келтіріп, жағдайы төмен отбасыларға адресті түрде сол ақшадан көмек беру деп айтып отыр. Жақсы. Енді мынадай сұрақ онда. Сол нанның бағасын жаңағыдай нарықтық деңгейге жіберген кезде сіздер жаңағы белгілі бір деңгей халықтың белгілі бір бөлігіне жаңағы адресті түрде көмек беру керек деп бізде ұлттық экономика министрлігі бар, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бар, жекелеген ведомстволар осы халықтың әл-ауқатына жауапты. Соларға ресми ұсыныс тастадыңыздар ма? Жоқ, тастамақ түгіл, адресный сондай арнайы категория бар. Адресная социальная помощь, ол ұлғайтылды. Біз оны бірдей жұмыс істеттік. Вот. Неге ешкім оны былай бетіп үлкен бір жанжал шығаратындай ешкім айта алмады, өйткені қанша нарықтың бағасы өскендіше, сонша деңгейде адрестік әлеуметтік көмек өсіп отырды. Сондықтан ешкім ешнәрсе айта алмады. Міне, бұл кешенді жұмыс. Жақсы. Асқар Маминнің жаңағыдай тапсырма беруі, бұл сасқан үйрек артымен жүзетінің кері ме, әлде қалай? Енді экс-министрің білген, премьер-министр білетін шығар деп ойлаймын негізі, нарықтық баға бар екенін. Маған енді ыңғайсыз оларды жұмысын. Бірақ ашығын айтыңыз енді. Неге мұндай шешім қабылдады олар аяқ астынан? Баға өскен кезде. Қайтадан ескі әдіспен айтып отырмын ғой. Көлдегідегі көл мен шөлді шатыстырып алды, иә? Бұрынғы әдіс, енді бұрынғы үйреншікті не мұндай жағдайда не істейтін еді? Осыны дайын рецепттер тұрады, сонымен жұмыс істеп жатқан нәрсе ғой. Бұл сұрақ ертең бәрі ұмытылады, пока қазірше осы ұшуды жаба тұрайық деп бір нәрсе енді істеу керек, бір нәрсе айтып отыр, құр үндемей түк болмағандай отырамайды ғой үкімет, бір нәрсе істейді солай. Жақсы. Мен айтқым келеді, үкімет егер шын халыққа жанашса, азық түліктің бағасын төмендетпеу емес, халықтың тұрмыс жағдайын, олардың табысын ұлғайту жағдайын көбірек ойлау керек. Мысалға, да, сіз шетелге барсаңыз, көп, енді бәрі бірдей емес, бірақ 90 жуыққа азық түлік тауарларының бағасы біздің елмен бірдей. Бірақ олардың айлығы, мысалы, Германияда 10 есе ма, 20 есе артық, Турцияда 7-8 есе артық. А Турцияның азық түлік бағасы біздің азық түлік бағамен бірдей. Бірақ олардың жалақысы көп, олардың пенсиясы үлкендеу. Міне сол жағын біз көбірек ойлауымыз керек. А біз келемізді
фермерге залал келтіретін азық-түлік бағасын реттеу жағын көбірек ойлаймыз да, ал ол неге әкеп соғады? Ол ертең бұндай төмен бағамен біздің елде өндіру, өндіріспен айналысуға тиімсіз жағдайға әкеп соғады. Мысалы, 20-21 жылы 19 жылға қарағанда картоптың егістік көлемі азайды. Өйткені, мысалы, соңғы 10-15 жылдың ішінде Қазақстанда нан өндіретін комбинаттардың ашылуы бірен саран ғана. Кім ол бизнеске өзінің капиталын, инвестициясын салады? Егер үкімет қит етсе, оның бағасын реттеп, оған антимонополды службасын жіберіп, оның қолын бұрап, бағаны төмендетіп отырса, ол бизнеске кім барады? Одан да бар бензинмен айналысқысы келеді, оның ешкім реттеп отқан жоқ бағасын. Жарай. Одан да басқа бар сауда-саттық, басқа тауармен айналысқысы келеді. Ендеше сізге екі сұрақ қояйын. Біздің каналда біз үнемі айтамыз, спикерлер текке сынамау керек, кез келген сынның негізі болу керек деп, қараңыз, сіз айтасыз. Азық-түлік бағасын ұстамау керек, керісінше халықтың әл-ауқатын көтеру керек дейсіз. Біріншіден, қалай көтеру керек? Қандай механизм бар бізде көтеретін? Екіншіден, билік соны біле тұра әдейі көтермей отыр ма? Халықтың жағдайын, халықтың әл-ауқатын, айлығын, жәрдемақыларын, төлемдерін? Осыдан бастайықшы, бірінші әдейі көтермей отыр ма? Жоқ, әдейі көтермей. Егер көтере алатын болса, оны көтеріп тастайтын еді. Халыққа кім жақсы келмейді? Бәрі жақсы келеді халықтың алдында, үлкен көп бал жинағысы келеді. Бірақ қайтадан біз нарықтық қатал заңдарға барып соғамыз. Солармен кездесеміз. Төлейтін ақша болмай отырма демек бізде? Жоқ. Нарықтық заңда егер экономиканың даму деңгейіне сәйкес жалақы табыс көтерілсе, ол үлкен инфляция, немесе гиперинфляцияға әкеп соғады. Егер еңбек өнімділігі, экономиканың даму деңгейі жалақыға, мысалы, егер бізге Германияның жалақысын біздің экономикалық өнімділік жағдайда төлесе, біз үлкен коллапсқа ұшыраймыз. Сондықтан олар көтере алмайды. Қай жағынан коллапсқа ұшыраймыз? Коллапсқа ұшыраймыз, өйткені есіңізде ме, 90-шы жылдары бір тауар айына 1000%-ға көтеріліп отыратын. Гиперинфляция, анау ақшаны сеткамен тасыған кездер, сіз есіңізде жоқ шығар, жас болғансыз. Өйткені ақшаның құны болмай кеткен, гиперинфляция сондай болады. Оны тоқтату, оны ауыздату, ауыздықтау өте қиынға ұшырайды. Сондықтан үлкен андай штопор, самолет бетіп құлағанда уже неуправляемый болып кетеді, экономикада сондай неуправляемый жағдайға әкеп соғады. Егер еңбек өнімділігіне сәйкес табыс көтеріліп отырса, сондай жағдайға, сондықтан үкімет содан қорқады. Еңбек өнімділігіне қарай дегеніміз қалай? Ол еңбек өнімділігін көтеру үшін. Сіз айтасыз, нарыққа жіберейік, ақшаны көтерсек, бірақ баға нетпей кетеді дейсіз. Қалай сонда? Ол солай. Өйткені ол екі саусақты былай бетіп бір-біріне соққанда емес, еңбек өнімділігін көтеру үшін оған да үлкен кешенді жүйелі жұмыс істеу керек. Мысалы, технологияларды дамыту керек. Мысалы, қазір егер орташа ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігі 4-5 мың доллар болса, мысалы, 10 Енисей комбайнның орнына қазір бір Джон Дир комбайн жұмыс істей алады. 10 Енисейдің айдайтын 20 механизатор, өйткені күні-түні комбайн тоқтамайды да, егін орақ кезінде. Бір комбайнға екі механизатор, біреуі күндіз істейді, біреуі түнде істейді, екі-үш сменаға жұмыс істеу үшін 20 механизатор керек. 20 механизатордың артынан екі повар керек, ол жерде поляға барып тамағын әбедін беру үшін. Оның артынан екі заправщик керек, оның артынан екі сварщик керек, өйткен ол енесейлер сынып атады. Оның орнына бір жондер болса, екі ақ жақсы механизатор болса, мені енемек өнімділігі артады. Қалған адамдар қайда кетеді? Қалған адамдарына басқа жұмыс орнын ашу керек. Ол үшін жаңа өндірістер ашу керек. Жаңа жұмыс істемей тоқтап қалған заводтарды ашу керек.
Вот сонда еңбек өнімділігі күшейеді, сонда біздің табысымыз, халықтың табысы ұлғаяды. Еңбек өнімділігі ұлғайған кезде. Еңбек өнімділігі ұлғайғанша бағаны ұстай тұрса болмай ма? Ұстау тұрға болады, бірақ біз 30 жыл ұстап тұрмыз. Бірақ 30 жыл ұстағанда не бізде со нарықтық замандағы Германияның бағасынан бізде төмен болып тұр ма не? Кім айыпты? Керісінше, мысалы, ана блогерлер жолы, біздің картопымыз Америкадан қымбат болып кетті деп. Американы озып шықтық деп. Америкадан керісінше, олар реттемей отыр, олардың бағасы бізден төмен. Біз реттеп отырмыз, біз ондай реттеудің не қажеті бар? Ол егер әсер болып отырса реттейік. Бірақ бұл жерде мүмкін емес қой, желге қарсы түкіргенмен бірдей ғой. Жақсы қараңызшы. Енді бір андай тупикке кеп қалдық, сіз айтасыз. Жоқ, тупик емес, бұл жерде. Жоқ, сіз айтасыз, бағаны нарықпен жіберейік дейсіз. Жақсы. Енді онда халықтың табысын көбейтейік десек, сіз айтасыз, бірден көбейте алмаймыз, ол экономикалық штурмға келеді дейсіз. Игер алмай қаламыз ертең дейсіз. Еңбек өнімділігін арттыру керек дейсіз. Енді қайта арттырамыз десек, 30 жылдан бері бағаны ұстап қатырық, әлі аша алмай жатырмыз, еңбек өнімділігін арттыра алмай жатырмыз дейміз. Енді қандай шешім бар бұдан? Біз тіреліп қалдық қой. Көтерейік десек былай болады, көтермейік десек былай болады. Не істейміз енді? Ұсыныс айтқан сіз. Оған тек сол ауыл шаруашылығына көңіл бөлме. Мысалы, біз мынау бөлмеңізді қараңыз, Қазақстанда өндірілген бір зат маған тауып беріңіз. Кавролан біздікі ма? Мынау люстралар біздікі ма? Мынау оның ішіндегі жүріп жатқан сым желілері біздікі ма? Мынау камера біздікі ма? Мынау отырған кресломыз біздікі ма? Біздікі кресло. Отандық. Отандық. Түгі де жоқ. Мынау шығып жатқан материал Қытайдан келген материал. Шегесіне дейін. Міне, сол мәселе. Біз осыны өндіре алмаймыз ба? Өндіре аламыз. Оны өндіру үшін тиісті даму институттары жақсы жеңілдетілген кредитпен сондай кәсіпкерлерді қолдау іс-шараларын асыруымыз керек. Ол оңай емес, әрине. Мен айтып жатқан жоқ, ол бірден келе салады деп. Бірақ уақыт өтті ғой. Уақыт өтті, оны егер дұрыстап істегенде, мысалы, біз ауыл шаруашылығын қай жеріміз жетпей жатыр, барлығы жетіп жатыр. Біз, мысалы, кез келген тауарды айтатын болсақ, біз өзіміздің қажеттілігімізден артық өндіріп жатырмыз. Біз барамызда ауыл шаруашылығын сынай береміз. Неге біз индустрия жағын сынамаймыз? Неге біз басқа экономиканың салаларын сынамаймыз? Неге біз, мысалы, сойып жатқан малдың терісін барып, автомобиль строениені дамытамыз дейді, со бір креслосын қайта тікпейміз, барлық кожаный салондарды біз шетелден алып келеміз де барып, тек отверткамен құрастырып береміз. Неге біз қырқып атқан жүнді біздің армия мен біздің балалардың мектептеріне форма тікпейміз, барамызда оны Турциядан алып келеміз формаларды. А егер ол жүн әшейін далада шіріп атса, тері мусорға лақтырып атса, оның ауыл шаруашылығында да зияны бар, и біздің басқа экономика салаларына да зиян болады. Егер ол өндіріліп, ары қарай өңделіп, тауар болып біздің экономикаға келсе, онда біздің халқымыздың да табысы көбейер еді. Сондықтан бұл жерде бір министрліктен ешқандай шешілмейді, бұл жерде кешенді жұмыс істелу керек. Кешенді. Иә, оңай жұмыс емес, бірақ біздің көзіміздің алдында Қытайда дамып кетті. Есіңізде болса, 90 жылдары ойбай, аш жүрген Қытай, жалаңаш жүрген Қытай деп жүрек. Қазір әлемнің озық елі болып кетті. Бұның бәріне бізде бір адам кінәлі деуге бола ма, жоқ па? Неге? Жоқ. Бұл жүйелі түрдегі проблема. Жүйелі түрде. Енді бағаны ұстау деп жатырмыз, иә? Мына нәрсені маған түсіндіріп беріңізші. Үкіметте айтылды. Жергілікті бюджет есебінен жеңілдетілген несие ретінде сауда жүйелеріне бағаны ұстау үшін 33 миллиард теңге бөлінді деді. Бұл қаражатты 50 миллиард теңгеге дейін көтеру тапсырылды деді, иә? Міне 50 миллиард теңге, демек, бөледі екенбіз жергілікті бюджеттен. Енді бағаны ұстау үшін бұл процесс қалай жүреді? Мен осыны түсінгім келіп тұр. Мысалы, картоп өндіріп жатсыз, мен сізге барып, так, Асылжан мырза, сіз картопты қымбаттатпаңыз, давайте мен үстіне сізге бір 2 миллиард теңге бере тұрайын деймін ба? Бұл қалай жүреді бұл процесс өзі? Біз үнемі ақшаны есептейміз, бағаны реттеуге бөлінді дейміз, бірақ процесін түсінбейміз. Бұл сұрақты сіз министрлікке қоюларыңыз керек еді. Енді өзіңіз министр болдыңыз. Бірақ мен мұндай іс-шараға қарсымын. Мысалы, мен қазір оған анық айғағы болып отыр. Егер ол көмегі болса, неге мынандай жағдайда ол механизм
қосыласа алмады. Қосылмады. Өйткені оған 30 миллиард бер, 50 миллиард бер, бәрі аз болады. Ол өзінің жеке кәсіпкер өзінің қалтасын ойлайды және ойлау керек те. Бұл жерде егер ол сауданы көмектесу керек болса, ол абороттық капиталы банктің қымбат, мен саған бюджеттен көмек берудің орнына, одан да анау банктің кредитін үстемдік пайызын субсидиялаған әлде қайда аз ақша кетеді және ол әлде қайда тиімдірек болар еді. Мысалы, менің ойымша, менің өз пікірім бойынша. Жақсы. Жаңа енді ескіліктің сарқыншағы деп қалдыңыз ғой. Соған байланысты сіз мына бір мақаланы сынадыңыз суретін салып. Мамин Тоқаевқа есеп берді деген сөз ғой. Жаңағы сіз соны әбден сынайсыз ғой, бұл кеңестік кезеңнің сарқыншағы, бұл есеп берді деп айтуға болмайды, ол шаруалар ғой оны реттейтін дегендей. Енді бізде бірақ бір басшылар бар, елбасыға есеп береді, бір басшылар бар, президентке есеп береді. Мұның бәрі біздің кеңестік жүйемен, кеңестік режиммен жұмыс істеп келе жатқанымыздың белгісі ме әлі де? Сіз олай ойламайсыз ба? Мысалы, неге мынанша кірпіш өндірілді деп индустрия министрлігі есеп бермейді? Кірпіш пен мысалы егіннің айырмашылығы не? Ол да тауар, мынау да тауар. Бұрынғы біз кезінде Брежнев атамыз үйреніп қалған, келіп Целинаға барып, былай суретке түсіп, хлеб всему голова деп, будет хлеб, будет и песня деген, анау соғыс кезінен мысалы нан біздің этот ең басты саясатымыз, ең басты тауарымыз де сол бұрынғы анахронизмдер қалып қалған әлі. Ал совет кезінде сіз өмір сүрмегенсіз, бірақ біз көрдік, арзан нанды барып, малға азық түрінде беріліп жатқан. Арзан болмау керек нарықта. Әр тауар менде қымбат та болмау керек. Мысалы, қазір біздің картобымыз анау күндері Американың картобынан да асып кетті. Ондай болмау керек. Әр тауар өзінің нарықтық бағамен сатылу керек. Оны реттеу мүмкін де емес, ол әшін жай құр сөз анау. Сотрясание воздуха дейді ғой, әшін біреуге жұмыс істедім дегенмен бірдейді. Жарайды. Сол сыныңыздың астында біраз пікірлер жазылған ғой енді, сол сіздің Facebook-та неңіздің. Соның ішін аралап қарап отырсам, 2011 жылдың 22 шілдесіндегі бір мақаланы тауып алдым. Курсив кезетке шыққан екен, сол жерде тұр. Асылжан Мамытбеков отчитался о ходе подготовки к урожаю. Сегодня в ходе совещания под председательством главы государства Нурсултана Назарбаева министр сельского хозяйства Асылжан Мамытбеков отчитался о ходе подготовки и проведения уборки урожая. Сізді сөйтіп есеп берген екен, сол кеңес кезінде дейді. Бергенбіз. Неге сол кезде сіз қарсы шықпадыңыз? Мынау анархизм. Болмайды деп. Қарсы шыққан. Қарсы шыққан. Мысалы мен президент аппаратына айттыңыз ба сөйтіп? Президент аппаратына да айтқам. Бұл есеп кімге керек? Мынау күнде сводка алша егін орағында премьер-министрдің канцеляриясына президент әкімшілігіне күнге кешке бүгін қанша егін орылды деген дерек беріледі. Оны біріншіден санау мүмкін бе? Кей шаруалар өз егінің сол күні қанша орылғанын да білмейді. Мысалы, оны керегі де жоқ. Керегі жоқ. Ауыл енді бәрі көзбояушылық қой, қалай бүкіл ел бойынша күніге деректі жинап отыру. Бірақ бәрі біледі, ол примерно ол енді плюс-минус талай болды ғой, анау кейбір әкімдер егінді орып қойды, кезден қарнасында егін көрсетіліп жатқанын айтады. Мен оған қарсы болған. Бұл дерек керек емес. Ол енді кәдімгі өндірістік процесс қой, одан айырылайық. Мен өзім қарамаймын дедім оған. Мен өз қоласындағы жұмыскерлерге айттым, маған ол деректі қоймаңдар. Аналар енді сұрап отырған еді, енді олар енді сұраса бере беріңдер деп. Сондай болған енді. Сондықтан мен мүмкін көбісіне ұнамайтын да шығарамын. Бірақ ол енді не дейді ана орысша, имитация бурной деятельности дейді ғой. Сен солай болдым деген дедің орнына, оны нақты мына жұмысқа мен көңіл бөлгенді жақсы көретін. Осы картоп пен марковтың, жаңа пияздың, гречканың бағасына қатысты бір түйін сұрақ. Қазір көбісі айтып жатыр ғой, үкіметті кетіру керек, бұлар дұрыс жұмыс істей алмады деп. Қазір үкіметті отставкаға жіберіп, жаңа үкімет жасақтасақ, бүкіл шаруа реттелуі мүмкін бе, жоқ па? Сіз мұндайға сенесіз бе, жоқ па? Әсіресе әлеуметтік желіде көбейді ғой, халыққа сенетін үкімет құру керек.
мыналарды кетіру керек деген. Үкімет ауысқанның бір нәрсе өзгере ме? Онда енді пікірді кім көтеріп отыр? Блогерлер, жалданған блогерлер шығар басқа. Мұхтар Тайжан жазды, өзіңіз білесіз. Халық сенетін үкімет құрайық деді, президентке айтты. Мен халықты мына экономикалық дағдарыстан шығаруға уәде беремін деді. Жалпы, үкімет мүшелерін ауыстырғанда бір нәрсе өзгереді дегенге сенесіз бе сіз? Жоқ, әрине, үкімет ауысып тұру керек, жаңа қан кеп тұру керек, жаңа идеялар болу керек. Бірақ қазіргі уақытта, жалпы кез келген уақытта, кез келген елде жақсы жағына бұратын реформалар оңай жүрілмейді. Олар керісінше басында өте үлкен ауыртпашылық және сондай үлкен кері әсерін тигізеді басында. Бірақ ол өте қажет. Мысалы, ол хирургтың жұмысымен бірде егер мысалы қалай айтам, мысалы аппендицит алу үшін хирург алдымен ауырған адамға ауыртпашылық жасайды, да? Ауыртады алдымен. Бірақ ол оны ауыртпаса, ол адам өледі дегендей. Бұл жерде де егер экономикалық реформа жасайтын болса үкімет, ол үлкен түсінбеушілікке және кішкене халықтың жағдайына кері әсерін тигізеді басында. Бірақ оны түсіндіру, ақпараттық жұмыс арқылы түсіндіріп, ол жұмысты істемесек те болмайды. Мысалы, қазір әшейін үлкен қат жаман ауруды біз зеленкамен біресе көкпен бояймыз, біресе йодпен қызылмен бояймыз, оны ертең жақсы болады деп. Бірақ одан оны барлық нарифтарды, барлық сондай астынан іріңдерді шығару үшін оны тесу керек, оны ауырту керек, оны ашу керек жараны, сонда ғана жазылады ол жары. Жақсы. Енді мына сауал. Қазір білесіз, Қызылорда облысында, Маңғыстауда сұмдық қуаңшылық болып жатыр. Мал қырылып жатыр. Жартысы мусор жеп жүр. Анау қораға құлақ қоймасын деп асып қойған жылқылардың суреттері де бар. Оны біз де көрсетіп жатырмыз. Қуаңшылық. Бұған тек қана табиғат айыпты ма? Қуаңшылыққа, иә. Қуаңшылыққа табиғат айыпты. Ал қуаңшылықтан мал өліп жатқанға ол әр кәсіпкер, фермер айыпты. Сіз сұрапсыз, қуаңшылық табиғат. Бұның алдын алу мүмкін бе? Қуаңшылық бірінші рет келіп жатыр ма? Бұрын ондай жағдай болмаған ба? Бұл кәдімгі біздің табиғи климаттық поясымыз, белдеуіміз. Сондай қуаңшылық жерде орналасқан. Біздің ата-бабамыз бұрын көшпенді кезінде ол қуаңшылық кезінде жайылымдарын ауыстырып, сол шөптің артынан, жаңбырдың артынан жүріп отырған, да? Сөйтіп біз осындай үлкен кеңістікті, үлкен біздің Алтайдан Каспийге дейін жерді біздің атабамыз игеріп отырған. А бірақ біз отырғыш. Бір жерде отырып жұмыс істеуімізге 100 жылдан асып баратыр. Екатерина екінші кезінде біздің қазақты сол оседлы образға өткізу іс-шараларын бастаған. Совет кезінде біз толық бітіргенбіз біз ана көшпенді образымызды. Сондықтан біз қуаңшылық жағдайға дайын болу үшін жақсы жылдары шөптің запасын жасауымыз керек. Бізге енді қуаңшылық келмейді деп сондай тұрғыдан жұмыс істемеуіміз керек. Ал енді қуаңшылық кеп қалды, бізге көмек беріндер деу ол өте дұрыс емес. Ол әркім фермер өзінің бизнесіне өз жауап беру керек. Ол оның активі, ол жануарлар. Оны табыс беретін көзі, ол оны кірпіш шығаратын станокпен бірдей. Егер кірпіштік шығаратын кәсіпкерде оның активі станогы болса, пеші болса, бұл жерде оның жануарлары,
олар оған табыс береді. Сондықтан әргім өзінің активіне өзі жауап беру керек, және де жақсы жылдары шөпті артығымен жинап отыру керек, кемінде 2 жылдық өзінің қоры болу керек шөптің. Сонда осындай қуаңшыл жылдар келген кезде сол қор оған осы қиын жылдары өтуді көмектеседі. А егер олар бүгінгі күнмен өмір сүріп, қуаңшылық бүгін түскендей боп, зар айқайы ол әшін бос шара. Сондықтан біз ана ойбай халыққа көмектесуіміз керек деп істеліп атқан шара ол әшін ол керісінше. Қайтадан ол бұрынғы біздің ескі тұрғыдан, ескі кеңестік тұрғыдан менталитетіміздің әлі жойылмаудың бір анық себебі. Жақсы. Осы тұрғыда Қызылорда облысының әкімі айтты ғой, біз енді жуырда Арал ауданында төтенше жағдай жариялауымыз мүмкін деп, ол жақта енді 95% жайылым мүлдем тақыр деп жатыр. Енді өліп жатқан малдар туралы түрлі естігім келмейтін ақпараттар келіп жатыр. Төтенше жағдай жарияланса, жергілікті билік бірдеңе істей ала ма? Шөп тасып бере ме, не істейді ол? Ақша бөлер, сосын кәсіпкерлер одан артық сол денесін босытып, бір нәрсе болса осылай айқайласақ, үкімет бізге көмектесіп отырады. А біз анау көп балалы семьяларға көмектеспей, жағдайы нашар отбасыларға көмектесудің орнына сол ақшаны осылай жұмсап, талан-тараж қылып отыра берейік. Қуаңшылық. Ертең жаздың аяғында, күзде соғым уақыты келген кезде бізде ет бағасының өсуіне әсер етеді ғой? Әсер етеді. Сіз қалай ойлайсыз, қалай әсер етеді? Мал басы азайса? Жоқ, азаймайды, керісінше қыстың. Қазір әлі малдың басы көп ұстап тұр. Бірақ қыстың алдында малдың басын азайта бастайды. Өйткені қыс. Бұл қуаңшылық жағдайда. Жазда қиын емес, қысы қиын. Осы қуаңшылықтың салдары келеді дейсіз ғой? Иә. Сол кезде малды соя бастайды. Сонда ет арзандайды, бірақ оның артынан келесі жылы оның бағасы шарықтауына алып келеді. Сонда карусель болады. Алдымен жақсы түседі. Сосын оның артынан үлкен бағаның өсуіне алып келеді. Mm-hmm. 2013 жылдың 7-ші желтоқсанында сіз айтыпсыз ғой былай деп. 2020 жылға қарай отандық сиыр етінің бағасының өз бағасы себестоимость 500 теңге болады депсіз ғой. Қазір солай ма? Бізде 500 теңге ма себестоимость? Жоқ, мен оны айтқам, егер дұрыс айналысса, сондай баға деңгейлерінде өзіндік құнын 700 емес, ол кезде 700 еді, 500-ге дейін түсіруге болатын еді. Деп айтқан. Бірақ қазір ол 700 емес. Ол инфляция деген мүлдем ол кезде доллардың бағасы 180 теңге еді, қазір 430 болды. Қазір ондай сәйкестендіру дұрыс емес. Бірақ өзіндік құнын түсіру үлкен резервтер бар. Оның ішінде өзінің жайылым жерлермен дұрыс айналысу. Біз Құдай берген шөпті әшін орамызда Құдай берген шөпке жая береміз. А шетелде әр фермер өзінің жайылымын қосымша тұқым егіп, жақсы шөптермен оны асылдандырып отырады. А біз оны жұмыс істемейміз. Жайылым жерге де шөп егіп тастау керек пе? Иә, әрине. Әрине. Әлде қайда өнім көп беретін шөптерді егуге болады. Сонда ана табиғи шөппен қосыла жарысып, оның қоректі деңгейі, қоректілігі жайылымның. Сонда егер бір гектарға мысалы бір сиыр жайылса, онда жақсы жайылымға бір гектарға екі сиырды жаюға болады деген дейді. Сонда өзінің бар жеріне әлде қайда көп жануар ұстауға болады. Оның мүмкіндігі бар. Және де оның өзіндік құны түседі. Өйткені оның қоректілігі көбейгеннен кейін, оның өнімділігі де, малдың өнімділігі де көбейеді. Жақсы. Шаруалардың жері деп қалдық қой. Білесіз, президенттің бастамасымен бізде заң қабылданды жер туралы. Қазір шетелдіктерге, шетелдік үлесі бар компанияларға жер мүлдем сатылмайтын болды. Қазақстандықтарға да тағы да 5 жылға мораторий созылды, жер сатылмай тек жалға беріледі. Сіздің көзқарасыңыз қалай бұған? Қазір осының алдындағы сұрақты бітіріп алайық.
Есіңізде болса, или интернеттен көруге болады, мен министр болған кезде Павлодарда ма, қыс қиын боп, біраз жылқылар қырылып қаған, бір 100-150-де. Сол кезде осындай тура ұшу шығып, неге министрлік қайда қарайды, министрлік қайда қарайды деген кезде, мен шығып жауап бергем, өйткені біз қарасақ, басқа шаруа сол кезде ол анау жұт болатын біліп, сол кезде өзінің жылқыларын анау қолайлы жерге айдап барған, ауыл шаруа ерінген, жылқысы қалып қалған, боран соққан, сол кезде солар сол жерде тоңып қап, жем шөпсіз өліп кеткен. Сол жерге қандай министрліктің кінәлігі бар? Шаруаның өз шаруасын дұрыс істемегендікте бар кінә. Жақсы. Мысалы өзіңізден кетті ғой енді. Жаңағы мәселе. Жер сатпаймыз деді тағы 5 жыл мораторий қазақстандықтарға. Пікіріңіз қалай? Бұл дұрыс па, бұрыс па? 2003 жылы қабылданған жер кодексі бойынша, және ол осы уақытқа дейін өзінің күшін жоймаған еді, шетелдіктер ауыл шаруашылық мақсатындағы жерді сатып алу мүмкіндігі жоқ еді. Бұрын да жоқ еді, қазір де жоқ. Ол дұрыс деп санаймын, я. Ау, қазақстандықтарға? Қазақстандық шаруаларға біреулер айтады, беру керек жеке меншігіне, біреулер бермеу керек дейді. Бізде әлі заң жүзінде мораторий жариялап қойды, нақ шешкен жоқ біз әлі. Иә. Бұл жерде бергенде де, бермегенде де ешқандай оның әсері жоқ. Мысалы, 2003 жылы үкімет отставка кезінде білесіз ғой. Иманғали Тасмағанбетов басқарған үкімет отставкаға кете жаздап, осы сұрақты төтесінен қойып, осы заңды қабылдатқан ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер қазақстандықтарға сатылу мүмкіндігі ашылған. Бірақ 2016 жылға дейін, мораторий жарияланғанға дейін, ол жерді сатып алғандардың саны, жалпы жердің көлемі 1%-дан да төмен болған. То есть ешкімге керек болмаған, ол ешкім сатып алмаған да. Сондықтан ол сатқан ма, сатпаған да тұрған мәселе жоқ. Бұл жерде бар ең үлкен тірелген мәселе, ол жерлер тауарлық айналымға түсу керек. Не оның арендалық құқығы, не өзінің жекеменшік құқығы. Жердің бағасы болу керек. Егер жердің бағасы болмаса, оны кепілдікке де қоямайды дұрыс бағамен. Оны тиімді иегерлері де, не жер пайдаланушылар да келмейді. Сондықтан бұл жерде бар тірелген мәселе. Оны жекеменшігі болсын, жер пайдалану құқығы болсын, оны қазақстандар арасындағы тауарлық айналымға енгізілуі. Егер ол тиімсіз пайдаланып отырса, оның орнына тиімді пайдаланушы керек. Егер ол сатқысы келсе, өзінің жер пайдалану аренда правасын сатқысы келсе, не кепілдікке берсе, не оны біреуге сыйлағысы келсе, немесе бір заңды тұлға өзінің үлесі ретінде капиталға қосқысы келсе, оның толық правасы болу керек. Сонда ғана жер тауарлық айналымға еніп, оның жақсы иесі пайда болады, және ол қоғамға қатысты дұрыс деңгейде пайдалану жақсарады. Жақсы. Мынадай сауал. Қазір әлеуметтік желіден де көріп жатырмыз. Қызылорда облысында әсіресе Сырдария кеуіп кеткен. Су бұрынғыдай ағып жатқан жоқ, кеуіп жатыр. Бұның арты қуаңшылыққа апаратын анық, онсыз да қуаңшылық болып жатыр. Кешеден бері Қырғызстанда көріп жатырмыз, шаруалар митингке шығып жатыр. Қазақстанға су берді, доғарту керек, өзімізге су жетпей жатыр деп. Мұның салдары қандай болуы мүмкін біз үшін? Біздің күріш шегетін диқаншылардың жер су пайдалану көлемі біздің су тоғандарындағы Көксарай және Шардара тоғандарына жиналған судың көлемі артығымен жетеді. Сондықтан бізге Қырғызстаннан су келмесе де оған толық жетеді. Бірақ оның жетеді деп қол қусырып отырмауымыз керек. Кезінде Сырдарияның суы көп болған кезде оның былай тармақтары, каналдары, өйткені ол жерде машинный подъем жоқ, өзінің ағысымен ағып атқан каналдар, оны каналдың
деңгейіне суды жеткізу үшін біз қазір суды қазіргі қажеттілікке қарағанда әлдеқайда көбірек жіберуге мәжбүрміз. Өйткені суды аз жіберіп қойсаң, ана каналдың деңгейінен су көтерілмейді де, су ары қарай аралға өтіп кетеді де, ол құмға сіңіп кетеді. Сондықтан анау каналға кету үшін суды көбірек жібереді. Ол бірақ ар жағына кетіп атқан су зая кетіп атыр. Сондықтан оны мысалы анау Жаңақорғанның жерлерінде, Жаңақорғанның деңгейінде сырдың бойын тежейтін резиналық, көрдіңіз бе, былай су ішімен су толтырып, суды тоғандайтын сондай платиналар құрастырған. Сондай платиналар тағы да 2-3 керек. Сонда 2-3 салынса, біз мынау Шардарадағы 5 миллиард кубты және Көксарайдағы 3 миллиард кубты әлде қайда тиімдірек пайдаланатын едік. Жақсы. Бұл жердегі 8 миллиард суымыз Шардара мен Көксарайды қосқан кезде біздің ауыл шаруашылық мақсатындағы және экологиялық коммуналдық қажеттіліктерден әлде қайда артық. Демек Сырдарияда су азайды, дабыл қағудың қажет жоқ дейсіз ғой сіз? Егер біз тиімді пайдалансақ, ешқандай жерде қазіргі уақытта қауіпі жоқ. Бірақ әрине біз өзіміздің келісім бойынша, халықаралық келісім бойынша өзіміздің нормамызды алып отыруымыз керек. Бірақ ол жерде анау кіші аралды тоғандап қойған ғой. Ары қарай ол кіші арал толды, оның ары қарай судың көбеюі мүмкін емес, өйткені мына тоғандайтын платинадан су артық кеп, үлкен аралға кетіп жатыр да, ол бірақ құмға құйылып кетіп жатыр. Оны жөндеу үшін не платинаны биіктігін ұлғайтуымыз керек, немесе екінші этап ретінде тағы да басқа жерден соғу керек. Бірақ ол үлкен қаражат, үлкен жоба, ол білмеймін қашаннан іске асатын. Жақсы. Мына сұрақ. Елдің батысында білесіз, шу шықты, әлі де ол қатты басыла қойған жоқ, киіктерге қатысты. Киік көбейіп кетті деді, шаруалар айтты киікті. Алып кетіңдер, орталық Қазақстанға жібересіңдер, мен бүкіл жайылымызды құртты, малдарымыз ауыр болып жатыр деді. Бұл мәселені шешудің жолы бар ма нақты? Министрліктің қандай да бір шешетін рычагы бар ма бұны? Шаруалар жылап жатыр өйткені. Енді жайылымдар бізде көбінесе жабылмаған. Қазіргі заманауи технологиялар 2 сыммен 8-ден 12 вольтке күннің энергиясымен беретін мынандай кішкентай ғана мына сіздердің прожекторларыңыз секілді ғана компьютердің мониторындай ғана бір аппарат қойып, оны бір 100-200 гектар жерін жабуға болатын сондай мүмкіндіктер бар. Ондай болса елік те жоламайды, киік те жоламайды, басқа жабайы жануарлар да кіремайды. Сондықтан ана малға ауру жұғу мүмкіндіктері азаяды. Оны біздің шаруа істемейді. Әрине мынау киіктерді алып кетіңдер деп жылау оған қарағанда оңайырақ болады. Енді бұл табиғат қой енді. Біз киік азайса, киік азайды дейміз, киік көбейді десе, киік көбейді деп жылаймыз. Енді әрине өзінің алтын бір балансы болу керек. Ол біздің қызыл кітабымызға кірген. Біз басқа елдердегі жоқ жануар, біз оны сақтауымыз керек. Біздің ол киелі жануарымыз дейді ғой. Сондықтан әрине әр жерде өзінің іс-шараларын жасау керек. Егер киік ауыл шаруашылық мақсаттарындағы жерлерге зиян келтірсе, оны қорғау керек. Мысалы басқа елдерде, Австралияда мысалы кенгуру өте көп зардап әкеледі. Оларды атып та отырады. Мысалы біз кезінде кеңес уақытында киікке бұрын аңшылық рұқсат беріп отырған, шілі көбейіп кеткен кезде. Құда қалса, егер күшілі көбейсе, олдай да деңгейге де жетуіміз керек. Мүмкін. Демек, шектеніс көбейіп кетсе, киікті атуға да рұқсат беру керек дейсіз сіз? Егер оны табиғат өзінің былай теңгерімін ұстап отыру керек қой. Мысалы қазір қасқыр азайып кеткен. Қасқырды көп еріккен біздің аңшылар вертолетпен де тир құсап ата береді. А қасқыр табиғатқа өте қажетті сондай өзінің ролін атқаратын аң, санитар деуге болады. Оны ауруды әлсіз жануарларды жеудің арқасында
жабайы жануарлар тазарып, қандары асылданып отырады. Сондықтан қазір қасқыр азайған кезде басқа жағы, мысалы, не дейді, қазақшасы, шакалдар көбейіп атыр, сонда түлкілер көбейіп атыр қасқыр азайғаннан кейін. Оған ешкім оны керек емес деп, оған ешкім аңауламайды, олар түнде шығады деп. Қасқырға бәрі әуес. Қасқыр көбейіп кетсе, әрине ол да малға қыршында тиеді, оны да... Бұл жерде арнайы қазір экологияға кірген комитет бар, өзінің шараларын. Бірақ бір сөз айтқанда атуға болады дейсіз, егер көбейсе шектелсіз. Әрине. Жақсы. Рахмет, Асылжан мырза, уақыт бөліп келгеніңізге. Құрметті көрермен, келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.